Бұған дейін қала күніне орай 20 жаңа автобус пайдалануға берілген айтқа болатынбыз. 21 орынды қоғамдық көлік инвесторлардың қаржысына алынған. Жалпы Атырауда қоғамдық көлік мәселесі өзекті. Өйткені қолданыстағы 300 автобус әлі аздық етеді. Ал жаңа автобустар жолаушылар қызметі сапасын саласын жақсартуға мүмкіндік бермек. Енді жаңа қоғамдық көлікті күтіп ұстау маңызды, себебі автобустардың басым бөлігі мерзімнен бұрын тозға жетеді. Келесі аялдама Чехова, түсетіндеріміз дайындалайық. Нөмірі 14-ші бағытта қатынайтын автобустың жол серігі Фарида Төребаеваның жұмысы таңертең ертемен басталады. Осы салада 3 жыл қызмет еткен маман жолаушыларды діттеген жеріне жеткізуге асық. 10, кейде одан да көп аялдаманы аяғынан тік тұрып артта қалдыратын жол серіктің мақсаты тұрғындарға сапалы қызмет көрсету. Адамдарды жұмыстарына, баратын жерлеріне тасымалдап жеткізіп тастаймыз. Көлігіміз өзімізге ұнайды, бірақ бір жаманы халықтың өздері отырған жерін білдіріп кетеді. Барымша өзіміздің автобусымыз тазалаймыз, бірақ халық та біздерге көмектесіп, отырған жерін ластамай тазастауға көмектесу керек, сындырып кетпеу керек, білдірмеу керек. Бұл жаңа автобустар әзірге тек нөмірі 14-ші бағыт бойынша жүреді. Дэу маркалы автобустар Семейдегі көлік құрастыру зауытында жасалған, яғни отандық өнім. Ақжар ауылының тұрғыны Бесенбай Кенеев қолда бардың қадірін білуге шақырады. Оның ойынша әсіресе жастар жағы барды бағаламай, сындырып, бұзып кетуге әуес. Қалаға автобустар келіп жүрген енді. Бұл енді жақсы жаңалық енді. Қала халқы да қуанып отыр осындай. Жетістіргенде. Енді білініп отырады, жазылып тастайды, сызып тастайды, жыртып тастайды. Дұрыс емес оның бәрі. Қалақ енді балдар түсіну керек, жас балдар енді оны үлкендер жасамайды, жас балдар жасайды көбіне. Қала бойынша 26 маршрут қатынайтын бүгінгі жолаушылар мінетінің Атырау бойынша маршруттарымыз бар. Оған да толыққанды толтырып, әрбір келген жаңа автобустарымызды әрбір маршруттардың орындарына беретін боламыз. Және де халыққа айтатынбыз, осы қазіргі қала күніне орай берілген, жаңадан берген автобустарымызды ұқыпты ұстап, бұл енді сіздерге деген беріліп жатқан мүмкіндіктердің бірі. Сондықтан да сізбенен біз болып, халық болып, өзіміздің Атырау қаламызды көтермесек, бұл Атырау қаласын ешкім көтермейді. Сондықтан да жаңа автобустарымызды ұқыпты ұстап, жаңадан автобустар салынып беріліп жатыр, остановкалар салынып жатыр. Бұның бәрі де халық үшін беріліп жатырған жағдайдың бірі. Жыл соңына дейін Атырауға тағы 100 автобус әкелу жоспарлануда. Осы арқылы тозығы жеткен қоғамдық көліктер жаңартылады. Бұл шаһардағы жолаушылар тасымалын реттеуге үлкен сеп болады, дейді мамандар. Индира Мерекенқызы, Тілек Қабылғұмаров, жаңалықтар қызметі.